Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qadirli bawırlar, qadirli tıngdarmandar. Bizler bugün Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür tarihindagi Mekke'nin alınuu jayındagi oqiqaga kirisip beretinde bayandaytın bolamız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke qalasına туып өскенімен баршамызға мәлім болғандай 622 жылы Меккеде Мәдинаға қоныс аударуға мәжбүр болады. Арада 8 жыл өтіп 630 жылы ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Худайбия келісімінің шарттарын бұзған мүшриктердің осы іс-әрекетін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өте ұтымды пайдалана біліп Мекке қаласына бұл жолы мұсылман әскерімен баруды жоспарлаған. Біз алдыңғы тақырыпты айтып өткен едік. Ол тақырыпта қалай осы екі тайпа арасындағы кекілжіңнен барып бұл келісім шарттың бұзылғандығы жайында кеңірек баяндаған болсақ, бүгін міне сол тоқтаған жерімізден ары қарай жалғастыратын боламыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям 630 жылы Рамазан айына жақындаған кезінде бүкіл мұсылмандарға хабар жолдайды. Яғни Рамазан айы кірісіменен баршаларыңыз Мәдина қаласына келісінді бұйырады. Бұл әрине келген кезде жай құр алақан келу емес, қару жарағын, құрал сайманын алып Мәдина қаласында Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның әмірін күтетіндей сондай бір жорыққа шығатын хабарландыру жолдайды. Рамазан айы кірген уақытта жан жақтағы мұсылман тайпалар, жағы Мәдинаның сыртындағы мұсылмандар, өзге тайпадағы мұсылмандардың барлығы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әміріне сәйкес Мәдина қаласына жиналады. Бас аяғы Мәдина қаласына келген сарбаздардың саны іштегі сарбаздардың бәрін қосқан кезде 10 мыңға жеткен еді. Өйткені бұлардың барлығы да ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның әмірін орындау үшін Алла жолында жорыққа шығып, жаңағы дін дұшпандары болған мүшриктерменен соғысуға, оларға тиісті жазасын беруге ниеттеніп Мәдина қаласына келген еді. Алайда бұлардың ешбірі де қайда, кімменен, қашан соғысатындығы, яки болмаса жорыққа шығатындығы жайында нақты мәлімет берілмеді. Себебі ардақты пайғамбарымыз Мекке қаласында харам аумағы деп аталған бұл қасиетті мекенде адамдардың қанын төгілгенін құп көрмеді. Бұл жорықты құпия ұстағанды жөн көрді. Өзге сахабалардың да басым көпшілік бұл хабардан расында да бейхабар еді. Тек қана саусақпен санарлық сахабалар ғана бұл Меккеге жасалатын жорықтан хабар болып, қалған өзгелердің ешбірі де хабар болмады. Тіптім ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осыншама жиналған сахаба сарбаздардың жаңағы ел арасындағы үрейін тудырмау үшін Нәжд өлкесіне қарай Абу Қатадайдың сахабасына белгілі бір жасақты беріп, алғы шепкіл жорыққа аттандырған еді. Мақсаты елдің назарын сол Нәжідке қарай жасалған жорық екен деген сөзді ұқтыру болатын. Өйткені Меккеге бағытталатын жорық деген кезде бұл сөз меккеліктердің, мүшриктердің құлағына жететін болса, оларды әскери дайындыққа көшіп, мұсылмандарменен Мекке үшін олар шайқасып қаншама жазықсыз жандардың қаны төгілуі мүмкін еді. Алайда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұл әрекетті құптамады. Мекке сынды қасиетті жерде қанның төгілгенін пайғамбарымыз қаламады. Сондықтан да сапарды жорықты құпия ұстауға мәжбүр болды. Сол жиналған сарбаздардың ішінде 700-дей мұхаджир болды. Яғни 10 мың сахабаның 700-дей мұхаджир. Мұхаджир дегеніміз кім? Бұл мұхаджир дегеніміз Мекке және оның айналасындағы тайпалардан Мәдинаға көшіп, дін үшін, иман үшін көшіп келген, қоныс аударған сахабаларға мұхаджир деп атаймыз. Сол 10 мың сахабаның 700-дей мұхаджир болған болса, 4 мыңы ансарлық болды. Аңсарлық дегеніміз бұл мәдиналық сахабалар еді. Және де қалғандары сол Мәдинаның сыртындағы өзге тайпалардан келген сахабалар еді. Жалпы 10 мың сахабаның ішіндегі, жиналған әскердің ішіндегі тек қана 800-дейінде ғана ат болған еді. Қалғандары жаяу және де түйеге мінген еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы бағытта әскерлердің барлығын жорыққа әзірлейді. Бірақ әрине тағы да құпия ұстады. Дегенмен де сахабалардың ішінде Хатиб ибн Аби Балта есімді сахаба Меккеге жасалатын жорық жайында хабарды естиді. Яғни бұл бағыт Меккеге жасалу тиіс деген хабарды ести сала, Меккедегі өзінің бала шағасы туыстарының бас амандығын ойлап, мүшриктерге хабар жеткізуді жоспарлайды. Әрине қара басы үшін емес, бала шағасын уайымдап, ағайын туысын уайымдап,
оларға бір зиян тиіп кетпесін. Мен осы хабарды жеткізу арқылы сол отбасы бала шағама олардың оң көзбен қарауына бір септік болар деген ниетпенен Хатиб ибн Аби Балта радиаллаһу анху сахаба Сара есімді бір әйел кісіні жалдайды. Яғни ол меккеліктерге хабарды жеткізу керек болады. Оған хат жазып береді, қысқаша хат жазып, осындай сапар жорық жасалу жоспарында деген хабарды Сара есімді әйелге береді. Ол да шашының арасына, түйген шашының арасына сол записка дейміз, сол хатты, кішкентай хатты алып, сол жерге жасырады да түйеге мініп Меккені бетке алады. Сонда Хатиб ибн Аби Балта радиаллаһу анху оған былай деп ескертеді: Меккеге баратын негізгі күре жолдармен жүрме, өйткені ол жолдардың барлығында сахабалардың, мұсылмандардың күзеті бар. Сен жанама жолдарменен, төте жолдармен жүріп отырсаң, көзге түспейсің, қолға түспейсің деп оған осылайша аманаттап хатты тапсырады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Меккеге баратын күре жолдарды, яғни Мекке мен Мәдинаның арасындағы күре жолдарға Хазіреті Омар радиаллаһу анхтың қолбасшылығындағы бір қатар сарбаздарын күзетке қойған еді. Яғни ол жаққа кететіндерді, келетіндердің барлығын тексеріп, олардың қандай мақсатпен, не себеппен бара жатқандарын тексеріп барып қана өткізетін болған. Мәдинадағы жорықтың хабарын мүшриктерге жеткізбеу мақсатында еді. Міне сол күре жолдардағы күзетті де білген Хатиб ибн Аби Балта радиаллаһу анху, Алла разы болсын ол кісіден, осы хабарды Сара есімді әйел арқылы жолдайды, шұғылдырды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға қандай да бір жағдайда Алла тағала уахи арқылы ескертіп, алдын ала хабарлап отыратын. Бұл жолы да сол Сараның осындай шұғыл кетіп бара жатқандығын, сол меккеліктерге арнайы хат алып кетіп бара жатқандығын Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға уахи арқылы жеткізеді, Жабраил періште арқылы. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бұл орын алуы мүмкін болған осы соғыстың жаңағы шайқастың алдын алу мақсатында Сараны ұстап алып келуді, оған берілген хатты алып келуді екі сарбазға, екі сахабаға бұйырады. Оның бірі Хазіреті Али радиаллаһу анху, екіншісі Зубайр ибн әл-Әвам радиаллаһу анху еді. Қалай да болмасын, сол әйелді ұстаңдар, мынандай жерде кетіп бара жатыр деп оның кетіп бара жатқан жерінде хабар береді, сол хатты алып келіңдер дейді. Содан Хазіреті Али менен Зубайр ибн әл-Әвам радиаллаһу анху екеуі әлгі әйелдің артынан қуады. Белгілі бір жерге барғанда жетіп, қуып жетіп, сол Сара дейтін әйелден Хатиб ибн Аби Балта берген хатты сұрайды. Яғни хатты бер дейді ғой. Әрине хаттың иесі кім екендігін олар білмейді, бірақ хатты бер дейді ғой. Әйел ант су іше бастайды: менде ешқандай да хат жоқ, мен хат алып бара жатқан жоқпын дейді. Сонда Хазіреті Али айтады ғой: Алланың елшісі еш уақытта да жалған сөйлеген емес. Алланың елшісі айтқан болса, бұл рас болады. Қазір бізге хатты бересің дейді. Сөйтіп сол Сараның бүкіл жүктерін бәрін тексеріп шығады. Яғни сумка дейміз ба, қоржын дейміз ба, соның барлығын ақтарады, бірақ хатты таппайды. Сол кезде Хазіреті Али ең соңында былай дейді ғой: я бізге сол хатты қазір өз еркіңмен тауып бересің, болмаса сені шешіндіруге мәжбүр боламыз. Әрбір жаңағы киімнің қалтасы емес, барлық жақты көруге біз мәжбүр боламыз. Сен бізді ол нәрсеге зорлама, оған дейін жеткізбе, одан да өз еркіңменен осы жерде сен хатты бізге бер дейді ғой. Әйелдің басқа шарасы қалмайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтқан нәрсесі ол еш уақытта да жалған емес екендігін ол да білгендіктен амалсыздан арт қарап тұрыңдар дейді ғой. Сөйтіп Хазіреті Али менен Зубайр ибн әл-Әвам екеуі теріс қарауға мәжбүр болады. Әйел де шашын ашып, орамалын шешіп, шашының ішіне тыққан, жасырған, жаңағы түйілген шашының ішіне жасырылған хатты алып Хазіреті Алиға береді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға Хазіреті Али мен Зубайр ибн әл-Әвам осы хатты алып келіп береді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хаттың Хатиб ибн Аби Балта радиаллаһу анху сахабасының екендігін білгеннен кейін барып хатипті шақырады. Ей хатип, мына хат сенікі ме? Иә, менікі. Неге сен бұндай нәрсеге бардың, неге сен бұлай жаздың деп тұр ғой. Себебі бұл құпия болатын бір жағдай еді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам ешкімге де бұны айтпаған, және де айтуды да өзгелерге рұқсат бермеген еді. Сонда Хатиб ибн Аби Балта радиаллаһу анху өзінің шынайылығын, өзінің иманында титтей де бір кірбіңдіктің болмағанын, яғни мұнафиқтық жасамағандығын, опасыздық жасамағандығын тілге тиек етіп айтып: е Алланың елшісі, Меккеде менің бала шағам бар еді, соларды ойлап уайымдап солар үшін ғана бұны жазған едім, басқа менің титтей де бір арам ниетім жоқ, басқа бір ниеттен туындап жазылған жоқ деп
өзінің шынайылығын жеткізеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям оның шынайы айтып тұрғанына куәлік етіп, иә, хатип бұл расын айтып тұр деді. Бұл жалған сөйлеп тұрған жоқ деді. Дегенмен де сахабалардың ішінде қызу қанды болған Хазіреті Омар радиаллаһан Хатиб ибн Аби Балтаның бұл ісіне қатты ренжіген соншалықты, иә, Алланың елшісі, сіз рұқсат берсеңіз, мен бұл опасыздың басын шауып тастайын дейді ғой. Бұл қалай дейді ғой, осындай нәрсеге барады, даты қалай шатады бұған деп кәдімгідей кейіс білдіреді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хазірет Омарға жоқ дейді, болмайды дейді. Ей Омар, сен білмейсің ба дейді. Яғни қайдан білесің, Алла тағала Бәдірге қатысқан сахабалардың барлығын кешірген болар дейді ғой. Өйткені Хатиб ибн Аби Балта радиаллаһу анх Бәдірге қатысқан 313 сахабаның бірі еді. Алла тағала сол Бәдірге қатысқан сахабаларды кешіргендігі жайында да риуаяттар бар. Міне соны айтады ғой, Хазіреті Омарды ойланып қалады. Сөйтіп өзінің қателігі үшін тәубе жасап кешірім сұрайды. Өйткені бұл асығыстық еді. Алланың кешірген пендесіне қол көтеру бұл әсте дұрыс емес екендігін ұққан Хазірет Омар бұл іс әрекеті үшін сабырға келіп тәубе етіп кешірім сұрайды. Арасында да бұл Бәдірге қатысқан сахабалар жайында көптеген жаңағы деректер бар, хадистер бар, Алла олардан разы болғандығы жайында. Сондықтан да Хатиб ибн Аби Балта радиаллаһу анхтың жасаған бұл қателігін ардақты пайғамбарымыз кешіреді. Міне осылайша орын алуы мүмкін болған қауіптің алды алынған болды. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жолға шығуға әмір берді сахабаларына. Рамазан айы болғандықтан мұсылмандардың баршасы, ардақты пайғамбарымыздың өзі де ауыз бекіткен еді. Күн аптап ыстығында сондай бір қару жарақпенен бүкіл жаңағы жүкпенен сапарлатып шығу оңайға түспейтіні белгілі. Дегенмен де сахабалардың ойында мынандай сұрақ мазалады. Егер біз жауменен кездесетін болсақ, олармен соғысатын болсақ, бізге күш қуат керек, әл керек. Ал енді бәріміз ораза болсақ, әл ауқатымыз жаңағы әлсіреп, денемізден бойымыздан қуатымыз кетсе, дұшпанға қалай соғысамыз дегендей сұрақ мазаламады емес, мазалады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл мәселені алға тартты. Е Алланың елшісі, осылай болса қалай болады деп. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Құдайт дейтін жерге жетеді сахабалармен бірге. Бірақ әлі де бағыт Мекке екендігін ашып айтпады, көпшілікте оны олай деп қабылдамады. Нәтижесінде сол Құдайтқа жеткен кезде асыр намазының уақыты болып қалған еді. Ардақты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалармен бірге асыр намазын оқиды. Оқып болғаннан кейін барып оразасын ашады. Және де өзге сахабаларына оразасын ашуға рұқсат береді. Себебі сапар барысында Рамазан айында оразаны жаңағы ұстамауға Алла тағала рұқсат берген. Осылайша сахабаларына пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям оразасын ашуға рұқсат беріп, ары қарай тынығып болғаннан кейін барып Меккені бетке алады. Бірақ дегенмен де алдыдан келетін қауіпті яки болмаса дұшпанның тұзағына түсіп қалмау үшін Зубайр ибн әл-Әвам радиаллаһу анхтың жетекшілігінде қолбасшысында 200 атты әскерді алдыңғы шепке барлауға жіберіп отырады. Олар алдыдағы жүретін жолдың бәрін қадағалап, дұшпанның тұзағы яки болмаса басқа да бір жасалатын қастандықтың алдын алу мақсатында алдыға қарай жүріп отырып жолды ашып отырады. Міне осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жолай жаңағы Нәжд өлкесіне жіберген Әбу Қатада дейтін сахабасы және қарамағындағы сарбаздарымен бірге сол Құдайт дейтін елді мекеннен жерден асқаннан кейін барып қайта бірігеді, яғни қауышады. Дегенмен де пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның осы барлаушы сарбаздары алдыңғы шепте кетіп бара жатып Хауазин тайпасының бір жансызын ұстап алады. Яғни жансызды баршамыз білеміз, ол мұсылмандардың келе жатқан хабарын естіп алдын ала сол барлауға шығып жансыздық жасап жүрген тыңшы дейміз ғой, соны ұстап алады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям құзырына алып келеді. Оны тергеген кезде сол Хауазин тайпасының әлгі жансызды Хауазин тайпасының өкілдері мұсылмандармен соғысу үшін әскери дайындық жасап жатқандығы хабарын береді. Дегенмен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Халид ибн Уалид айтады ғой, мынау адамның артынан қарап жүр, бір опасыздық, бір қиянаты болып қалмасын деп ол адамға пайғамбарымыз жаза қолданбастан солай бақылауда ұстауды тапсырған еді. Осы хабарды естігеннен кейін мұсылмандардың арасында, сол сарбаздардың арасында мынандай бір түсінік қалыптасады. Біз осы кіммен соғысқа бара жатырмыз? Меккелік құрайштармен соғысамыз ба? Әлде Хауазин тайпасымен соғысамыз ба? Әлде Меккеге жырақтағы болған Сахиф дейтін тайпа бар еді.
сол сахиф тайпасымен соғысамыз ба? Яғни осы шөм біреумен соғысатын шығармыз, соларға қарсы жасалып жатқан жорық болар деп, өз арасында әскерлердің арасында осылай топшыланды. Бірақ әлі де нақты бағытты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ашып айтпаған еді. Нәтижеде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Сүлейм тайпасы деп аталатын тайпаның мекен еткен жеріне жақындайды. Сол Сүлейм тайпасы мекен еткен жерге жеткен кезде сарбаздардың барлығына жа тынығып болғаннан кейін барып оларға ту береді. Яғни ардақты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның әмірімен әрбір тайпа, әрбір рудың өзінің қолбасшылары, олар қолбасшы бекітіліп, олардың әрбіріне бір-бір туды береді. Осылайша сол тудың айналасында, сол тудың төңірегінде бірігіп, жүйелі түрде жорыққа жасалатын соғыс болған кезде солай соғысу керектігі оларға бұйырылады. Нәтижесінде 30-ға таман, яғни 30-ға жуық ту көтеріледі. Өйткені араб қауымы ол кезеңде тайпалар мен рулардан құралатын. Сондықтан да әрбір тайпа рудың осындай бір туын көтерді. Соның ішінде мұхажир сахабалар дейміз, сол мұхажир сахабаларға үш ту көтеріледі. Яғни үш ту мұхажир сахабалардың еншісінде болса, ансар сахабаларға 12 ту беріледі. Міне, бұл сахабаларды осылай әскери тәртіп бойынша топ-топқа жаңағы бөлген еді. Және де сол өздерінің қолбасшыларының қарамағында жүйелі түрде әрекет етуде оларға бұйырылды. Нәтижесінде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям осылайша сапқа ту ұстаған сарбаздармен бірге Меккені бағыт алады. Жухфа дейтін жерге жеткен кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің көкесін, яғни әкесінің туған інісі Аббас радиаллаһу анхты кездестіреді. Ол Аббас радиаллаһу анх Мекке қаласында иман келтірген, бірақ мүшриктерге сол иманын жасырып жүрген тұлға болатын, сахаба болатын. Дегенмен де осы белгілі уақыт сойып тұрғаннан кейін Меккеде Мәдинаға көшуді жоспарлап, осы сәтке орайласып, бұның да сапары пайғамбарымызбенен Жухфа дейтін жергенде түйіседі. Ол өзінің бала шағасыменен жаңағы мүліктерімен алып, Мәдинаға қарай көшіп келе жатқан хабарын пайғамбарымызға жеткізіп, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қатты қуанады. Яғни көкесі өзінің әкесінің туған інісі Аббас радиаллаһу анхтың мұхажир болып Меккеде Мәдинаға көшіп бара жатуы, жолда ұшырасуы пайғамбарымыз үшін өте үлкен бір қуаныш болды. Тіптен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің көкесіне айтады ғой, Аббас, сен дейді ең соңғы мұхажирсің ғой дейді ғой. Яғни ең соңғы мұхажирсің деп айтады. Себебі содан кейін Меккеден Мәдинаға ешқандай да мұсылман көшкен жоқ. Діні үшін, ар намысы үшін, жаңағы иманын қорғау үшін ешбір мұсылман одан кейін көшкен жоқ. Сол үшін бұл Мекке қаласы алынғанға дейін соңғы көшкен осы сахаба еді Аббас радиаллаһу анх. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Аббасты сол әскердің қатарына алып қалып, бала шағасын және де оның дүниелерін қайтадан Мәдинаға аттандырады. Себебі Хазіреті Аббас радиаллаһу анх өзі мұсылман болып, ислам иманын жасырып осы уақытқа шейін шыдап келіп, бірақ осы жорыққа, осы жаңағы Мәдинаға көшуге мәжбүр болған сәт еді. Нәтижеде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бірге қайта Меккеге қарай аттанады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Меккеге жақын қалған жерде Марру-Захран деп аталатын бір ойпатқа келеді. Яғни жердің аты Марру-Захран деген сол Меккеге жақынырақ жер, бірақ бұл енді кеш бата, күн бата уақыт осы жерге тоқтайды. Және де сол жерге қонақтап тоқтағаннан кейін ардақты пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, яғни Марру-Захра дейтін жер, сол жерге жеткенде 10 мың сарбазы бар ғой пайғамбарымыздың сахабасы. Солардың барлығына пайғамбарымыз бұйырады. Меккеге өте жақын жер, бірақ кеш батып баратыр. Енді таң атып жолға шығу үшін де тынығу керек. Сонда сол сахабаларына пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әрбірің жеке-жеке от жағыңдар дейді ғой. Мақсат меккелік мүшриктерге үрей тудыру. Оларға мұсылмандардың санының көптігін және де күшін, құдіретін, қауқарын көрсету үшін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям 10 мың сахабасына әрбіріне от жағуды бұйырады. Яғни түнде әркім өзінің отырған жеріне от жағады. Бұның да үлкен бір пайдасы тиген еді. Себебі осы тұста меккелік мүшриктер абыр сабыр болып жатты. Біз не істейміз, не болады, күніміз қандай болады дегендей әртүрлі алып қашпа әңгімелерді естіген едік.
пайгамбарыбыздын жолго чыккан хабарын эстеген, бирок энди Меккеге тике шаба ма, шаппай ма, ого да накты көздөрү жетпеген мен бул хабарлар алардын жететин жерине жеткизген эди. Психологиялык тургудан аларды әлсіретіп бастаған еді. Сонда дегенмен олар ойланып отыр айтады ғой. Біз бұлайынан салы суға батып, жағы уайым қайғы жегенше, арамыздан елші жіберейік, барып жағдайды білсін, қажетті шараның алдын алайық дейді ғой. Сөйтіп Әбу Суфиянды, және де оның қасында Хаким ибн Хизамды, екеуін, және тағы да бір кісіні, үш адамды елші ғып Мәдинаға аттандырған етін. Сонда Құдайдың құдіреті ғой. Тура пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның қонақтап отырған Марру Захран дейтін жерге бұлар да кеш бата жетеді ғой. Жетеді, бірақ жаңағы жазық даладан 10,000 жанып тұрған отты көріп таң қалады. Бұл кімдер? Кімдер? Мұсылмандар келіп қалды ма? Бұлардың санын соншалықты көп қой деп кәдімгідей абдырап қалады. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бұйрығы сол еді. Әрбір сахаба от жағу еді. Арасында да үрейлі бір қорқыныш. Кезінде олардың барлығы Меккеден қуған кезде оларға күн бермей үстемдік еткен Әбу Суфиян және де мүшриктердің бұл кездегі жағдайы расында да уайымға, қорқынышқа толы болды. Сонда қысқа бір мерзім ішінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям және оның артынан ерген сахабалардан саны осыншама дәрежеде ұлғайып кетеді деп олар оны ұйықтаса түсіне кірмеген болар. Бірақ дегенмен де оны өз көздерімен көргеннен кейін таңырқаудан басқа, таңдай қағудан басқа шарасы қалмайды. Осы сәтте пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям 2-3 сахабасын шақырып алып айтады ғой. Пәлен деген жерде Әбу Суфиян келе жатыр. Соны ұстап алып келіңдер дейді. Әрине, ол хабарды Алла Тағала пайғамбарымызға жеткізген еді. Әлгі сахабалар пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның әміріне сәйкес Әбу Суфиян және қасында 2 адамды сол жаңағы төбешіктен мұсылмандар қарап тұрған жерінен барып ұстап алып келеді. Ұстап алып келіп оны Хазірет Омарға тапсырады. Себебі Хазрет Омар сол Марру Захрандағы қонақтап отырған мұсылмандардың айналасынан жау келмеу үшін күзет қойған кезде пайғамбар сол күзеттің басшысы етіп Хазрет Омарды қойған етін. Яғни сыртқы дұшпандардан яки болмаса келетін қауіптен қорғау үшін сол күзеттің басшысы Хазреті Омар болғандықтан әлгі сахабалар Әбу Суфиян қасындағы адамдарын Хазрет Омарға береді. Хазрет Омарды енді қуанады, себебі ата дұшпан, мұсылмандардың әбден титығына жетіп, мұсылмандарға зәбір көрсеткен адам қолға түсіп тұр. Қасында 2 адам бар. Дереу пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға қарай жеткізуге тырысады. Оны көрген Хазреті Аббас та ойланып қалады. Мен пайғамбарға бұлардан ертерек жетейін. Себебі Хазрет Омар ол қызуғанды, мына Әбу Суфиянды бірден өлтіріп қоюы мүмкін, жазаға тартуы мүмкін. Ең болмаса пайғамбарымызға бұны жылы түрде жеткізейік. Әбу Суфиянды иманға шақырайық дегенде жанашырлықпенен Хазіреті Аббас пайғамбарымызға жетуге тырысады. Өйткені бала кезінен бірге өскен, Әбу Суфиянды жақсы білетін, отбасыларменен Меккеде араласқан сондай бір жағы туыстық қатынасы бар Әбу Суфиянға жанашырлық танытады. Иманға шақыруды ойлайды Хазіреті Аббас. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға барады. Әдейіне пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям таңертең Әбу Суфиянды қабылдайтындығын айтады. Өйткені түн батып қалған уақыт. Сөйтіп таңертең пайғамбар Әбу Суфиянды құзырына қабылдайды. Әбу Суфиян дегенмен де мұсылмандардың отырған жағдайын көріп таңырқап келе жатыр. Әрі үрей бар. 10,000 әскердің отыруы ол үшін үлкен бір қауіп. Бұрын соңды ондай әскерді көрмеген араб қауымының ішінде. Нәтижесінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Әбу Суфиянмен әңгімелесіп отырып оған айтады ғой: «Ей Әбу Суфиян, кәлимаға тілін келтіретін уақыт жетпеді ме? Мұсылман болатын уақыт болды ғой» дегендей Әбу Суфиянға осы сөз айтады. Әбу Суфиян дегенмен жаңағы тілін күрмеңдеп деп лат манат узда дейтін құдайларын атын атап өйтіп жаңағы тікелей жауап беруге жүрексінеді. Мұсылман иман келтірейін десе өзінің бұрынғы діні бар, құдайы бар. Келтірмейін десе барлығына көз жетіп тұр. Сонда көптен бұрыннан танитын Аббас радиалхан Әбу Суфиянға айтады: «Ей Әбу Суфиян, Алланың бірлігіне, пайғамбардың хақтығына иман келтіретін уақыт жетпеді ме? Қашанға шейін күмілжи бересің? Ақиқатты мойындайтын уақыт келді ғой. Иман келтірсейші, ислам дінін қабылдасайшы» деп Әбу Суфиянға осылай бастырмалатып сөйлегеннен кейін барып Әбу Суфиян сәл ойланып барып пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям құзырында кәлимаға тілін келтіріп мұсылман болады. «Ла илаха илалла Мухаммад расулуллах» деп. Ол пайғамбар үшін үлкен бір қуаныш жағдай еді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады ғой сахабаларына: «Кімде кім Әбу Суфиянның үйін паналайтын болса, оған бас амандығы беріледі» дейді ғой.
Меккеге кірген кезде Абу Суфиан үйіне кірген тығылған адамдарға тимейміз деген сөз ғой. Сол кезде Абу Суфианның қасындағы екінші бір елші Хаким ибн Хизам да пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам құзырында иман келтіреді. Пайғамбарымыз да сол хаким үшін айтады ғой. Кімде кім хакимнің үйін паналайтын болса, оған бас амандығы беріледі дейді. Міне, осылайша сол жерде Абу Суфиан иман келтіріп, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам біраз уақыт әңгімелеседі. Сөйтіп біраз уақыттан кейін бар өзінің келу жағдайын барын түсіндіріп болғаннан кейін пайғамбарымыздан рұқсат сұрайды. Е Алланың елшісі рұқсат болса біз енді Меккеге оралайық дейді. Әрине, Меккеге оралуға рұқсат береді пайғамбарымыз. Сол кезде Хазіреті Аббас пайғамбар саламға барып сөйлеседі, е Алланың елшісі, бұл қазір иман келтірді. Осы уақытқа шейін қаншама жаңадай қисық нәрсені жасады, опасыздық жасады, мұсылмандарға қарсы күресті. Әлі де оның жүрегіндегі иманы толық болған жоқ қой. Қазір мүшриктердің арасына барып бірден осы халінде кіріп кетсе, нәпсінің азғыруменен мүшриктердің сойылын соғып кетуі мүмкін ғой. Сондықтан да қасыңызда сәл тағы біраз ұстай тұрсаңыз, оған өзіңіздің осы алып келіп жатқан әскеріңізді көрсетсеңіз, сол үшін бір әскери шеру ұйымдастырсаңыз дейді ғой. Ол соны көрсін, мұсылмандардың құдіретін көрсін, күштілігін, қуатын көрсін. Содан кейін барып сол жағы көзбен көріп, құлақпен естігенді тойып, Меккеге барса дұрыс болар деген ұсыныс айтады. Хазіреті Абу Бәкір радиаллаһу анһу та және бірнеше сахабалар да осы ұсынысты айтады. Сонда жолға шығып кеткен Абу Суфианның артынан пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам Хазіреті Аббасты жібереді. Дұрыс бар да Абу Суфиан шақырып келді дейді ғой. Артынан шауып келе жатқан Хазіреті Аббасты көрген Абу Суфиан таңырқайды. Әй сендердің бұларың қандай, сендер мұсылманбыз дейсіңдер, уәдеде тұрамыз дейсіңдер, бұл қалай сонда? Мені Меккеге оралуыма рұқсат беріңдер де артымнан қайтып келе жатсыңдар, қуып келе жатсыңдар дейді ғой. Жоқ дейді ғой, жоқ, біздің ондай бір ниетіміз жоқ. Біз уәдеге берікпіз, біз тек қана пайғамбар саламның сізге бір сәлемдемесін айтуға келдік. Біздің пайғамбарымыз қайтадан оралуыңызды және де мұсылмандардың әскерін бір тамашалап көруіңізді, мұсылмандар тағы да бір көруіңізді пайғамбарымыз сізге сәлемдеме ретінде жолдады деп, сол кетіп баратқан жолдан кері қайтып Марру-Захранға алып келеді. Нәтижеде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның яғни әміріне сәйкес мұсылмандар таңертең жаңағы алдында айтылғандай әрбір тайпа, әрбір руға берілген ту бар, оларға бекітілген қолбасшы бар, барлығы әркім өзінің қолбасшылығында, әркім өзінің туының аясында қару жарағын асынған күйде, мінген аты түйесіне мінген күйінде кәдімгі жорыққа сапарға дайындықтар қалай болса дәл соның барлығын толыққанды жасап сапқа тұруын пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның әмірі ретінде барша мұсылмандарға, сахабаларға осылай сәлемдеме жіберіледі. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның әміріне сәйкес бүкіл мұсылмандар сапқа тұрып әскери шеруге бастайды. Құрметті бауырлар, бүгінге берілген біздің уақытымыз осымен тамам. Иншалла келесі дәрісімізде жалғастыратын боламыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.